Бүгінгі күні Қазақстанның екпе календарі бойынша әртүрлі жұқпалы аурулардың алдын алу мақсатында түрлі екпелер жасалады. Өкінішке орай бас тарту жиі кездеседі. Көбінесе түрлі діни түсініктері бар аналардың арасында ол жиі кездеседі. Себебін сұрағанда дәлелді себебі жоқ. Қаншалықты маңызды екенін олар түсінбейді. Елімізде жыл сайын инфекциялық ауруларға қарсы 5 миллионға жуық адам, оның ішінде миллионнан астам бала егіледі. Тұрғындарды вакцинациялау ұлттық егу күнтізбесіне сәйкес 21 инфекциялық ауруға қарсы тегін жүргізіледі. Вакцинациялық екпеге байланысты әлемдегі үлкен ғұламалар кеңестері бар. Атап айтқан кезде Ислам конференциясы ұйымына қарасты фиқ ғұламалар кеңесі, содан кейін жаңағы үлкен ғұламалар кеңесі деген сияқты үлкен кеңестер бар. Міне сол кеңестер пайғамбар алейхиссалату вассаламның хадистерін иек арта отырып, осы вакцинацияны терең зерттеп, бұның шариғатқа қайшы емес екендігін нақтылап дәлелдеді. Егуден бас тарту әртүрлі инфекциялардың халық арасында кеңінен таралып өршуіне әкеп соғуы мүмкін. Өкінішке қарай ондай жағдайлар елімізде тіркелген болатын. 1995 жылы елімізде кең етек жайған дифтерия салдарынан 1105 адам ауруханаға түсіп, оның 66-сы қайтыс болды. Дифтерияның одан әрі тарауына халықты жаппай вакцинациялау арқылы тосқауыл қойылды. 2005 жылы бұрын-соңды қызылшаға қарсы егілмеген жеткіншектер мен балалар арасында осы инфекцияның ірі өршуі тіркелді. Аталған ауруды жұқтырған науқастар саны 16 мың адамнан асты. Қызылшаның одан әрі өршуі халықты жаппай иммундау көмегімен тоқтатылды. Қазір неше түрлі ауруларға вакциналар егілуде. Сол вакциналар ағзамызға, денсаулығымызға кері кесел келтіріп деп жүрмін. Бірақ мен олай ойламас едім. Біздер спортшылар арнайы медициналық тексерістен жиі өтіп тұрамыз. Тиісті екпелердің барлығын алып тұрамыз. Одан денсаулығымызға зиян тисе қалай чемпион болып жүрміз. Балаларды сапасына кепілдік берілген вакциналармен ғана қамтамасыз ету мақсатында Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігі өндірісін дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымымен сертификатталған вакциналарды сатып алады. 2013 жылдан бастап Қазақстан Республикасына әкелінетін вакцинаның әр партиясының сапасы мен қауіпсіздігі бағаланып, олар міндетті түрде сертификаттаудан өтеді. Барлық ата-аналарды балаларымыздың болашағы үшін, Қазақстанның болашағы үшін, дені сау ұрпақ үшін екпелерден бас тартпауын сұраймыз.